Сыр спортынан ақ жол таяқ бар жерлесіміз Айдос Сұлтанғали Белградта өткен дзюдодан әлем біріншілігінде қола медаль қанжығалады. Жағандық жарыстан жүлделі оралған палуанымызды жақындары мен жанкүйерлері әуежайдан қошеметпен қарсы алды. Сербия мемлекетіндегі сайыста Айдос 60 келі салмақта белдесіп 4 кездесу өткізді. Әуелі румыниялық палуанды айқын басымдықпен жеңсе, екінші жекпе-жегінде Еуропа чемпионы Чемпиона атанған Армениялықтан айласын асырды. Сонан соң Қытай палуанымен басым түсіп жартылай финалда қырғыз спортшысына есе жіберген. Ал үшінші орынға таласта Мажарстан палуанын қапы қалдырды. Айта кетейік, бұл жерлесіміздің әлем біріншілігіндегі екінші қола медалі. Бұған дейін Айдос Сұлтанғали 2018 жылы Будапештте өткен әлем чемпионатында үздіктер қатарынан көрінген болатын. Әлем чемпионаты өте жоғары деңгейде өтті. Бірақ сәл дайындық аздау болып қалды. Енді соның себебі ма, енді біз ол қол алып қалдық. Бұйырса келесі жолы алтынға жетеміз деген сенімдеміз. Жұмыс істейтін зат көп әлі. Бұйырса сол олимпиадаға дейін соны тыңғылықты дайындалып, олимпиадаға жақсы формада бару мақсат. Барша сыр еліне рахмет, құрметтеп сыйлап кеп күтіп алып жатыр. Өте қуаныштымын. Және де сыр спортшыларына тек жеңіс, табыс, бәрі чемпион болсын. Алдағы таңда, Құдай қаласа, одан да жоғарғы келесі әлем чемпионатында, олимпиадада үміт күтеміз. Айдостан 15 жылдай уақыт өтті осы Қызылорда өңірінде бізде жаттығып жатқанда. Бала кезінен, кішкентай кезінен келді. Өте өзінің іс-қимылымен көзге түсті, дарынды екенін көрсетті. Жастайынан бірнеше дүркін Қазақстан чемпионатын жеңді, халықаралық жарыстарды әрдайым жүлдеге алып келіп отты. Жастар арасынан Азия чемпионы болды. Өте қуаныштымыз, екінші рет әлем чемпионатын қола жүлдегер атанып отыр.